Қарғандыда медицина университетінің студентін ұрлап, ақша бопсалған Өзбекстан азаматтар ұсталды. Олар Үндістаннан келген студенттің өмірі үшін жақындарынан 200 мың доллар талап еткен. Бұл қылмыс шытырман оқиғаға толы фильмнің дайын сценарийі сияқты. Үндістандық студенті өздері шетелден нәпақа табуға келгендер ұстап, байлап көлікке салып, Астанаға кеткен. Онда жалдамалы пәтерге қамап жақындарына қоңырау шалдырыпты. Күдіктілер студент өмірін 200 мың долларға бағалаған. Бірақ әлгілер тәтті ұйқыға кеткенде кепілге алынған азамат пәтерден қашып шығыпты. Бірақ астаналық тәртіп сақшыларына емес, Қарағандыға жеткесін ғана полицияға шағымданған. Бірден елордаға аттанған арнайы жасақ қанен қаперсіз сол пәтерде жүрген күдіктілерді ұстап қолдарына кісен салды. Астана қаласындағы жалдамалы пәтерлердің бірі анықталып, ол жерден адам ұрлау және бопсалау фактілеріне қатысы бар деген күдікпен 26 мен 34 жас аралығындағы Өзбекстанның 4 азаматы ұсталды. Қазіргі уақытта аталған дерек бойынша адам ұрлау заңсыз бас бостығынан айыру және бопсалау баптарымен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.